Көкшетауда трикотаж өнімдерін тігіп шығаратын Арман серіктестігі жұмыс істейді. 30 жылдық тарихы бар кәсіпорын. Тапсырыс берушінің қалауына қарай барлық киімді тігуге қауқарлы. Нәзік жандылар ғана жұмыс істейтін тігін цехі айына 600 дана түрлі өнім шығарады. Отандық өнім Ақмола мен солтүстік Қазақстан облыстарында және Астанада сатылады. Көкшетауда шығатын отандық өнімді сатып алатын тұрақты тұтынушылар бар. Серіктестік негізінен тапсырыс бойынша жұмыс істейді. Жеке азаматтардың да, ірілі ұсақты ұжымдардың да өтінішін құбалып, түрлі дизайндегі трикотаж өнімдерін шығару бағытында 25 адам талмай еңбек етіп жүр. Мы выпускаем продукцию детская. Біз балаларға және ересектерге арналған киім тігеміз. Айталық күртешелер, түрлі көйлектер, спорттық және сырт киім. Оқушыларға арналған мектеп формасын шығарамыз. Бұл енді тапсырыс бойынша. Арналы кәсіптік киімдерді де жасаймыз. Осы өнімдерді тігу цехтағы барлық тігіншінің қолынан келеді. Шикізат бірінші мына цехқа келеді. Осы жерде қажетті көлемде материалдар тоқылады. Кейін өтіктеліп, киімнің бөліктері пішінделеді. Негізгі жұмыстарды тігіншілер атқарады. Дайын өнімді шығаратын мамандар жұмыстарына мұқият болуы шарт. Себебі ақау кетуі мүмкін. Ал киімдер кейін тапсырыс берушіге жөнелтіледі, немесе дүкенге жеткізіледі. Качество товара все наше подтверждено сертификатами. Сапа жағынан айтатын болсақ, барлық талаптарға сай. Біріншіден ол шикізатқа байланысты ғой. Сондықтан оның сапасына көңіл бөлген жөн. Біз шикізатты Қостанайдан аламыз. Ол да отандық өнім. Өнімдерімізді негізінен Көкшетау қаласына сатамыз. Тұрақты тұтынушыларымыз бар. Солармен тығыз жұмыс істейміз. Қазіргі уақытта кәсіпорын 60% қуаттылықпен жұмыс істеуде. Егер тапсырыс берушілердің қатары көбейіп, өнімге сұраныс артып жатса, өндірісті ұлғайтуға мүмкіндігіміз бар, дейді серіктестік басшылығы. Ермек Елберген, Қайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетау.